Бүгін Азербайджан астанасы Бакуде Біріккен ұлттар ұйымының климаттық саммиті ресми түрде ашылды. Онда қозғалатын негізгі мәселелердің бірі климаттың өзгеруімен күрес шараларын қаржыландыру. Кейбір мәліметтерге қарағанда бұл мақсатқа шамамен 2,2 триллион евро қажет. Конференцияға Біріккен ұлттар ұйымының климаттың өзгеру жөніндегі конвенциясына қол қойған 198 елден делегат қатысу керек. Олардың қатарында 50 президент бар. Мұндай жиын посткеңестік кеңістікте алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Форум барысында Бакуге 80 мыңдай шетелдік мейман баруы мүмкін. Саммитте қаржыландыру мәселесімен бірге жасыл энергияға көшу, атмосфераға тарайтын улы газ мөлшерін төмендету, климаттық өзгерістің зиянын азайту сияқты проблемалар талқыланады. Ханымдар мен мырзалар, біз ертегімізге бүгін инвестиция салуымыз керек. Әріптестер, біз кереуге апаратын жолдатырмыз. Бұл болашақтың мәселесі емес. Климат қазір өзгеріп жатыр. Ал адамдар көзден таса жерде өліп жатыр. Әлем халықтарына жанашырлық дұға мен қағазбастылықтан көбірек қажет. Олар бізді лидерлікпен әрекетке шақырып отыр.